Ақтөбе облысында 4 жастағы баланы тістеген түлкіден құтырма ауруы анықталды. Бұл туралы Ақтөбе облысының ветеринария басқармасы мәлімдеді. 4-ші шілдеде болған жағдайдан кейін ауруханаға шұғыл жеткізілген баланың денесінде жара пайда болған. Қазір оның жағдайы қалыпты. Емдеу 28 күнге созылады дейді дәрігерлер. Ал түлкіні өлтірген. Осыдан кейін шаруа қожалығында 21 күндік карантин жарияланды. Ауылдан мал әкеліп, ет сүт өнімдерін сатуға да тыйым салынып отыр. Готовится представление. Шаруашылық осы Қобда өзенінен 10 шақырым жерде орналасқандықтан аудандық инспектор Ертемір шаруа қожалығында шектеу шараларын енгізу туралы шешім қабылдады. Біз қазір бұл ауданда екпе салу мен сауықтыру шараларын жүргізуді жоспарлап отырмыз.